қазір бұл мәселе талқыланып жатыр, қаралып жатыр. Әзірше ешқандай сондай шешім қабылданған жоқ. Сол баласы бар, баласы мен бұрынғы баласы бар, 12,424 теңге оптовый цена сол. Газбен әзірше сол сұрақ тұр. Тек қана өзге басқа жалпы жақпасам ба, кедергі әсерін тигізуі мүмкін? Сол енді экология әрине енді газбен көп қолданса ол экология жағынан дұрыс болады деп тұрмыз. Енді бұл көмір жаққаннан гөрі енді ол, бірақ енді көбейсе де газдың бағасы потребление газа дейміз ғой, ол азаймайды. Азаймайды дегенмен егер бағасы көтерілетін болса, ол халық көмірге көшуі мүмкін. Ақшасына салыстырғанда көмір шынында қымбаттауы бар газдан. Қазірдің өзінде көмірдің бағасы көтеріліп отыр, осыған тоқтала кетсеңіз. Қазірдің көмірдің бағасы 8,000-9,000 барады бір тоннасы. Бұл енді бір үйде мәселен 5-6 тонна жағылса, бұл енді 45,000-дай. Ал енді газ бойынша бір үйде 25-30,000. Тиімді. Осындай уақытта осындай бағасымен тиімді. Рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің қонақта Алматы қалалық энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Мұрат Қажақбарұлы көмек мырза. Ол сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге әзір. Сол газ, жарық және су мәселесі бойынша сондықтан хабарласыңыздар тікелей эфир нөмірі 334-0024 және 275-20-48. Марат. Следующий вопрос от зрителя. Здравствуйте. Алло. Добрый вечер. Нас слушаем. Да. Я живу на Саратове. Есть у вас какая-то подстанция или номер, что куда вы относитесь, чтобы узнать? Микроэнтрудовик, я знаю, микроэнтрудовик, непосредственно я этим вопросом разберусь, почему там отключение носит систематический характер, как вы сказали, вечером или днем. Но в частности можно сказать, что электрические сети, значит, отключение, аварийное отключение у нас уже в течение 2 лет идет, уменьшается. Это связано с тем, что большая работа проводится по линии ОЖК с участием районного акимата, городского акимата, значит, в плане замены сетей, значит, повышения надежности электрических сетей, электрооборудования. Тогда работа очень большая проводится. Неоднократно отмечал, смогу еще указывать, что, в частности, за последние 5 лет были введены 29 подстанций, электроподстанции. Это очень большое достижение в области электроснабжения города Алматы. Повышение надежности связано еще с тем, что вокруг города создается определенное кольцо, 220 киловольт. Это еще раз говорит о том, что вопрос электроснабжения, уменьшения аварийной ситуации находится на постоянном контроле акимат. По вашему вопросу я обязательно разберусь, и мы завтра с вами свяжемся. Спасибо. У нас есть звонок. Еще один. Добрый вечер. Да, конечно, задавайте вопрос. Сможете сказать? Медовский район?
81. Решением Акима города Алматы отопительный сезон носит 15 числа. С учетом опыта прошлых отопительных сезонов, в частности, в прошлом году начался 19 числа, 19 октября, мы имели очень большое количество жалоб, что в домах холодно. Это еще связано с тем, что технологически развернуть, достичь те технические, гидравлические, температурные параметры города Алматы за один день невозможно. Это затрачивается порядка одной недели. С учетом этого отопительный сезон был начат 15. Да, действительно, температура наружного воздуха очень сейчас тепло. Значит, мы в тепловых сетях держим параметры 40-60 и 40 градусов, то есть если в зимний период они будут доведены до 90-60, то в настоящее время они составляют 60-40. Но тем не менее мы понимаем, что очень тепло, но в вечернее время в городе Алматы температура достигает до 60 градусов. Я считаю, что принятие решения, что 15 числа, отопительный сезон, ну, в общем, правильное решение. У нас есть еще звонок. Зрители, здравствуйте. Слушаем вас. Магистрали даже не подошли? Да. А вы можете еще раз адрес точно повторить ваш? Улица 48А, да? Хорошо, мы записали ваш адрес. Также завтра, я думаю, этот вопрос, мы с вами свяжемся. Спасибо. Жалпына газ мәселесіне көрермендердің біразы хабарласып жатыр. Осы газ құбырларын жүргізуде және жөндеу жұмыстарын жүргізуде мердігерлер тарапынан біраз олқылықтар болып отыр. Демек, жерді белгілі бір құзырлы мекемелердің рұқсатынсыз қазып отыр. Соның өзі май электр жүйесіне зақымын тигізіп келеді. Бұларды бақылау күні құзырында біздің салған кім сол газдарды салып жатыр, солай бақылау керек. Әрине, қалай салып жатқан, кімнің территориямен сол газ өтіп жатыр. Әрине, болады келдіқташты газовый сеттерінде өтіп, сонда плотный застройка болып тұр, қала бойынша. Сонда вопростар шығып жатыр, бірақ сол сұрақтарды біз ретімен шешіп жатырмыз. Жалпы сіздерге олар белгілі бір жауап беріп отыратынша өздерінің жұмыстары жайында қандай іс әрекеттерінде жауап беріп отырады. Қалай жұмыстарын өткізгендерін, технический документация деген бар, соның бәрін өткізіп жеті сайын ол сұрақ негізде тұрады, онда контрольде тұрады. Жалпы мына шаһарымызда жер үйдің көбінде кәріздер жеке тұрғын үйлерде кәріздер, өздерінің кәріздері бар. Демек, олар сол жерде кәрізді тазалату үшін бір шығындалады. Сонымен қатар мына жақында осы тоспа су коммуналдық кәсіпорны көрсеткен қызметтер үшін төлем сұрап отыр екен. Қосымша неге осы сұрақты тарқата кетсеңіз? Бұл енді былай қарасаңыз, әрбір жекеменшік үйде септик дейміз, яма дейміз, солар салынған. Методика учета бойынша қанша су адам қабылдады, су кәріз сумен шығу керек. Бірақ енді бұл мәселе экология жағынан да қараса, бәрі жағынан да қараса дұрыс емес деп ойлаймыз. Бірақ бұл сұрақ қазір мәслихат сессиясында қаралу керек, соның шешімін. Бірақ сот шешімі бар, тарифке кіргізілсін деген жеке меншіктің үйлерінің. Сондықтан әрбір тұрғын міндетті ме төлем сол қызметтер үшін? Сол сұрақ қазір қаралып жатыр. Қаралып жатыр. Қазір үшін ол шешім қабылданған жаңа жылда. Мына жаңа жылдан бастап, жаңа жылдан кейін коммуналдық қызметтердің бағасы көтеріледі деген осындай ақпараттар бар. Қанша пайызға және қай қызметтерге көтеріледі?
тариф жөнүндө дайын деген мекеме карастырып азыр булар дайын деген жана камуудан камуулдук